Ассаламу алейкум, асыл қазына бағдарламасына қош келдіңіздер. Бұл әрі ойын, әрі білім алаңы, яғни интеллектуалды ойын-сауықтық бағыттағы телевикторина. Әр қазақ баласының білімді болғанын қалайтын Дәулет Төлеутайұлы және жасанды интеллект әріптесім асыл сіздерді сайысқа шақырады. Асыл? Қайырлы күн, Дәулет. Жаңылтпаш айтып, жаңылдырайын ба? Ой, мәссаған көрейік. Көп, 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 көк шөп, көк жеміс көп, көк теңіз көп, көк өніс көк, көгершін көк, көк аспан көк, көк тастар көк, көк көп, көп, көк. Ал міне асыл. Енді көктем келіп барлығын көгертіп жіберді. Бұл жаңылтпасынан керемет көрініс келді көз алдыма. Айналаның бәрі құлпырып жатқан кез, сылдырлап аққан өзен, шалғын шөп. Соған қарағанда бүгінгі қатысушылар осындай кереметті қылғаламмен әсемдейтін шеберлер болғаны ғой. Әрине, білім алаңына суретшілерді шақырдық. Таныстырып өтейін. Олай болса танысып алайық. Бірінші қатысушымыз кім екен? Аңсаған Мұстафа, суретші, суретшіден кәсіпкер де шығатын нақты ісімен дәлелдеген. Оның аты Аңса деген брендке айналып үлгерді. Ой, бәрекелді. Аңсаған Мұстафаны мен әлеуметтік желіде оқимын. Өте белсендісіз, соңғы жазбаларыңыздың көбі білімге бағытталған екен. Бұған білімге қарай бет бұрудың себебі неде? Енді қазір балалар үйде ғой, үйден оқып жатыр жаңағы. Карантин болғандықтан сосын көмектесеміз де. Суреттеріңіз білім бағытына қарай бағытталды ма? Мынау пандемия, ковидқа байланысты. Иә, иә, салдым суреттер, иә. Бәрекелді. Екінші ойыншымыз кім болды асыл? Қайрат Жайырбекұлы, суретші. Халықаралық деңгейдегі ұлы тұлғалар туралы фильмдерді, тарихи зерттеулерді ұнатады. Буыны бұлқылдап билейді, брейк-дэнстің түбін түсіреді. Мәссаған асыл, міне керемет ақпарат дайындапты Қайрат мырзаға қатысты. Брейк-дэнстің түбін түсіреді дейді. Қайрат мырза, онда сізді сұхбатқа тартпас бұрын, мүмкін бір брейк-дэнс билеп көрерміз. Ортаға келші ғанем, біз музыканы қосайық сізге. Арнайы брейк-дэнс, бәлкім сол 80-ші жылдарды еске түсіріп көрерміз. Келіңіз. Не деген би, Қайрат мырза, қайдан үйрендіңіз? Кәдімгі брейк-дэнстің мына әнімен 80 жылдарға барғандай болдық. 80 жылдар мен болған жоқпын десе де, менің атанам нөмір 80 жылдарға билейді. Сіздер де жаңа билеп кетті біздің де қатысушыларымыз. Сіз биді қайдан үйрендіңіз? Біз енді бала кезімізде осы туралы Американың бір фильмі көріп, содан бүкіл балалардың бәрі сол кезде, сол заманда қызықты сол биге. Сол Қатардағы бір балалар ретінде бізде қызығып, билеп, сол аннан мынан көріп, ол кезде бүгінгідей интернет, телефон бәрі жоқ қой. Тек қана бір вечерлерде бір балалар жақсы билесе, соған табынып, керемет билей дегенде, соның қырсауынан қалмай, солардан әрекеттер үйреніп. 80 жылдар Америкаға қарасаңыздар, менің балалық шағымдан Үндістің киноларына көп көргеннен ба, бізде тақ-тақ деп төбелесіп, сүйтетіміз қарап отырсақ, киноның өзі үлкен идеология, иә, өйткені жастың өсуіне, көрерменнің ойының қалыптасуына үлкен әсерін тигізеді. Қайрат мырза, сіз қай жанрда суреттерді көбірек саласыз? Мен негізі көбірек карикатура салам, карикатурашы ретінде. Сосын майлы бояумен живопистар, ұлттық тақырыпта көбірек. Құрметті көрермендер, ойын барысында біз Қайрат мырзаның туындысын міндет түрде көреміз. Оғанға дейін біз үшінші ойыншымызбен танысып алайық. Асыл? Гүлшара Алтынсариева, суретші, табиғатта серуендегенді, көлік жүргізгенді ұнатады. Ой, бәрекелді Гүлшара ханым, енді бұдан бөлек мен білетін тағы да бір ақпарат бар. Сіз оркестрде күй ойнағансыз, гитарада ойнапсыз, сонымен қатар қайырымды
шаралардан да қалмайсыз. Бұның барлығына қалай үлгеруге болады? Енді бұл үлгерген кезде бұл жаңа оркестрде ойнау, гитарда ойнау, ол бір 30 жасқа дейінгі аралықта болған жағдай. Ол да бір 80 жылдар ғой. Иә, 80 жылдары. Ал қайырымдылығыз қазіргі мысалға? Қайырымдылық болғанда енді мен бір үлкен бір елге көмектесем деп айта алмаймын, бірақ енді өзім жаныма жақын адамдарға мүмкіндігім болса қол ұшымды бергім келіп тұрады. Енді материалны болмаса да адамдарға бір кішкентай да болса бір кішкентай бір жылы сөз айтсам да кішкентай болса да кішкентай көмектессем мен соны рахат аламын. Әрине әлемді сұлулық емес мейірімділік құтқарады деп мен өзім жиі айтамын әлеуметтік желілерде. Асыл, ақпаратына рахмет. Мен қатысушыларды ғана емес, осы бағдарламаның жүргізушісі Дәулеттің әулеті жайлы да қызықты ақпарат таптым. Дәулеттің әкесі Төлеутай Мұқаев ұлы Абайдың 150 жылдық мерейтойында қол өнершілігімен көзге түскен. 150 киіз үй тігіліп, сол жерде тостағанның небір түрін жасаған екен. Бұл ісі бағаланып, кейін сыйақы табысталған. Сол олжасына баспана сатып алды. Ал сол кезде Дәулет небары 3 жаста болды. Асыл, мені кәдімгідей зерттеп жүр, көрдіңіздер ғой, иә? Себебі 95 жылы міне биыл Абайдың 175 жылдығы. Сол кезде мен ана 3 жаста атанам жатақханада тұрады. Алғаш тілім шыға бастаған кезде мен пешпін, мен пешпін деп айта береді екен атанама. Сонда ана пешті қарап отырсақ, сол кезде өз баспана жайлы айта бастаппын ғой өзім. Сол кезде мынау пеш деген десе, атанам кейіннен сол 100 мың теңгелік премияға, сол кезде ақшаның құны бар кезде, иә, 100 мың теңгелік премияға кәдімгі үй сатып алды, жер үй алған. Сол жер үйде қарап отырсақ, пеш болған. Керемет, енді Асыл кәдімгідей зерттеп жүр. Асыл, біздің сарапшымыз да отыр ортамызда. Ұларбек мырзаны да мүмкін зерттеп жүрген шығарсың. Сарапшы туралы да қызықты мәлімет бар. Хабар арнасында көрсетілген Абай жолы сериалының сценарий авторларының бірі және редакторы. Этнографиялық мақалалар, әңгімелер жазады. Ұларбек Нұрғалым бүркітшінің баласы. Міне, Асылдың білмейтіні жоқ екен, керемет. Менің бір байқағаным, менің әкемді де сарапшыны да байланыстыратын бір ортақ қазына бар, ол ұлы Абайдың руханияты екен. Ортамызда міне Ұларбек мырза да отыр, бас сарапшы, сіздерге бағасын береді, төрелігін айтады, ойыншыларымызға айтар ақыл кеңесіңіз болса. Енді суретшілер әдетте сөзге сараң болуы мүмкін, бірақ кәдімгі жазушыны ақынның өзін суреткер деп жатады. Енді май бояумен сөйленетін сурет басқа, тілмен сөйленетін сурет басқа. Бүгін енді сол тіл өнерінің бір шеберлігін сынап көрейік деп отырмыз. Сәттілік тілейміз. Ал олай болса сайысымызды ұмытпайық. Интеллектуалды сайыс 4 кезеңнен тұрады. Кім ұшқыр, білгірлер, кім жүйрік және де асыл қазына кезеңі. Әрбірінің өз тапсырмалары бар. Алғашқы 3 кезеңнен сүрінбей өткен ойыншы ғана 4-ші айналымда ақтық мәреде бақ сынайды. Асыл қазына бұл бізде 4-ші кезең. Қазынаның ішінде не жатқанын білмеймін. Оны кейін бір ойыншы табады. Оғанға дейін біз бірінші кезеңді бастаймыз. Кім ұшқыр? Экранда араласқан әріптердің жиынтығы көрсетіледі. Ал қатысушылар нақты сөзді табу керек. Алғаш тапқан ойыншы батырманы басып жауабын айтуы керек. Дұрыс болса бір ұпай беріледі. Әрі қарай қатысушылар кезек-кезек мақал айтуы тиіс. Мүдіргені бірінші айналымды тоқтатады. Ұпай саны айтқан мақал мәтел санына сай беріледі. Яғни бір мақал айтсаңыздар, бір ұпай беріледі. Ойын шарты түсінікті ғой. Олай болса бастайық. Асыл менің көмекшім, сіздерге қазір шашыраңқы әріптері бар, бір сөзді жасырсын. Басамыз. Ансаған ханым. Сонымен қай сөз? Өнерпаз. Өнерпаз. Көрейік. Бәрекелді, өнерпаз, бір ұпай сізде. Енді үшеуіңізге де ортақ бір минут уақыт беріледі. Алдыларыңызда қағаз және қаламмен өнерпаз деген сөзі бар мақал мәтел құрастырасыздар. Ол түбірі өнерде болуы мүмкін, Ұларбек мырза. Синонимді сөздерді де айтып көмектесіп жіберсеңіз. Уақыт кетті, сіздер жаза беріңіздер және де бір құлақтарыңыз менде және де Ұларбекте болсын. Тек өнерпаз емес, өнер туралы мақал мәтел болса да болады. Өйткені өнер деген сөзді жасырсаңыз тез тауып қоясыз ғой. Өнерпазға біраз ойландыңыздар. Енді сол өнерге байланысты
махал, мәтел өте көп. Өйткені сіздерді мақтаған кезде неше түрлі сөздерді айтады. Шебер деген сөзді де қосып жіберсек болатын шығар, е? Өнер, шебер. Суретшілер келіп тұрғаннан кейін оны да қосуға болатын шығар. Ал, бір минут сіздердің еншілеріңізде. Әсіресе, мынандай да өнеріңіз бар екен ғой, ойпырмай деп қосатын бір өнерге байланысты махалдар бар ғой. Иә. Аңсаған ханым бір ұпайын алды. Қазір осы реттілікпен Аңсаған ханым бастайды, Қайрат Мырза қостайды, Күлшара ханым аяқтап отырады. Бір-бір мақалдан ғана. Сонымен міне уақыт аяқталды. Бізде бірінші бастайтын Аңсаған ханым. Бұл жолы мақалды мен бастасам бола ма? Мәссаған, ал бастап көр. Шешеннің сөзі мерген, шебердің көзі мерген. Ой, бәрекелді, мынандай мақал жазып қойған жоқсыздар ма сіздер? Асыл сіздердің мақалдарыңызды айтып, кейін ренжіп жүрмеңіздер асылға. Жарайды онда, Аңсаған ханым, сізден бастайық. Сізде әзірге бір ұпай бар, иә? Аха. Есіме түскен мақал, әке көрген оқ жанар, шеше көрген тон пішер деген. Әке көрген оқ жанар, шеше көрген тон пішер. Бұл да бір енді өнерге жақын болып тұр ғой. Өнерге жақын деп ойлаймын, білмей. Дұрыс, бір ұпай сізде. Қайрат Мырза. Өнер алды қызыл тіл. Өнер алды қызыл тіл. Қабылдаймыз, бір ұпай. Күлшара ханым. Өнерлі бала сүйкімді. Өнерлі бала сүйкімді. Сүйкімді балаларымыз көп болсын. Бір ұпайды бердік сізге. Аңсаған. Өнерлі өрге жүзер. Өнерлі өрге жүзер. Бір ұпай. Қайрат. Менде де сол бар негізінде. Енді ол қайталанбау керек. Жоқ, мен де жаздым ғой бірақ. Сіз жаңа бірінші айтып үлгеруіңіз керек. Аха, жақсы. Анау өнерлінің қолы алтын. Өнерлінің қолы алтын. Ұларбек Мырза, қабылдаймыз ғой? Дұрыс. Өнерлінің қолы алтын. Бір ұпай сізде, Гүлшара ханым. Білімді халыққа, өнерлі шарыққа сүйрейді. Қайталап жеңізші? Білімдіні. Білімдіні. Халыққа сүйрейді, өнерліні шарыққа сүйрейді. Білім көпке, айғада баралады деген. Өнер көпке, жоғарға. Жеткізет деген мақал ма? Иә, сондай. Қабылдайық. Қабылдайық. Бір ұпай сізде, Аңсаған ханым. Балысқа ешқандай мақал есіме түспей тұр енді. Білім, өнер. Осымен, егер де сіз қазір мақал таппасаңыз, үш ұпаймен бірінші айналымды тоқтата тұрасыз. Ары қарай Қайрат Мырза немесе Гүлшара ханым 10 мақал айтып, қазір 10, 12, 15 ұпай жинап кетуі мүмкін. 10 секунд ойлана тұрыңыз. Анау бір... Өнер аздық етеді деген айтады ғой сіздерге. Көп өнер бола берсін. Шешенге қатысты, шеберге қатысты бір мақал өзіме есіме түсіп тұр енді. Түспей тұр есіме. Иә, онда... Үш, үш де болса күш деп, осылай тоқтата тұрамыз уақытша. Қайрат Мырза. Шебердің қолы ортақ, шешенің сөз ортақ. Сөз ортақ. Дұрыс, бір ұпай сізде. Гүлшара ханым. Жігітке жеті өнерді аз. Жігітке жеті өнерді аз, бәрекелді. Міне ұпайларыңыз қалай әдемі теңесті. Үш, үш, үш болды міне. Қайрат Мырза. Өнерді үйренде жирен. Үйренде жирен деді. Өнерді. Мәтел ғой, дұрыс. Қабылдаймыз, бір ұпай сізде. Гүлшара? Өнерлінің ісі өшпес. Өнерлінің ісі өшпес. Қабылдаймыз, бір ұпай. Қайрат Мырза, сізде бірінші айналымды осы жерден тоқтатасыз. Төрт ұпайыңыз бар. Гүлшара ханым, сіз енді бірнеше мақал айтып, оқып қойып отыруыңызға болады. Енді мына басты жаңағы Аңсағанның айтқаны бар, бірақ оның арты негізі жалғаста бар. Өнерлі өрге жүзер, өнерсіз жігіт жерге құлар деген. Қабылдаймыз ба, әлде? Жоқ, қабылдамаймыз. Қабылданбайды. Ой болса, бірінші айналым дәл осы ұпай санымен тоқтайды. Аңсаған ханым 3 ұпай, Қайрат Мырзада 4 ұпай, Гүлшара ханымда да 4 ұпай. Ұларбек Мырза, ойыншыларымыз осы айналымда жиыны 10 мақал мәтел айтыпты. Нәтиже жаман емес секілді, е? Пікіріңіз? Аз мақал емес, енді бірден бастаған кезде осы бір қиналып қалатыны бар. Өйткені сөз өнеріне майталман емес, жаңа басында айтқандай қылғаламның шеберлері ғой көбісінде. Ал дегенмен де соған қарамастан Гүлшара ханым. Гүлшара ханым ойдан да мақал жасап жібергісі кеп. Кішкене қиялын шарықтатып барып, өзін әрең тоқтатып. Жоқ, негіз ол мақалдар бар. Енді
бізде алда екінші айналым, екінші айналымда ештені ойдан құрастыра алмайсыздар, себебі сіздерден нақты жауап күтеміз. Екінші кезең білгірлер. Екінші кезең басталды. Мұнда бірінші кезеңнің женімпазы экранда көрсетілген яшықтың біреуін таңдайды. Жауап дұрыс болмаса, өзге ойыншы батырманы басып, кезекпен жауап береді. Ал егер ойыншылардан мүлдем жауап болмаса, сарапшы да өзінің пікірін айтып, немесе көмектесуге өзінің құқығы бар. Ал енді сіздерге 6 яшық жасырлады. Әр яшықта сұрақтар бар. Асыл бізде бүгін қандай яшықтар бар екенін экранға көрсетсе. 101 жұмбақ, кино және әуен, тұрақты сөз тіркестері ғылым айдыны, көне сөздер көмбесі, тәуелсіздік, тұғырым деген яшықтар. Және де ойынның шартына сәйкес ескерте кетейін, ұпай саны аз бір ойыншымен біз екінші айналымда қоштасамыз. Ол кім болатын енді ойын барысында көрерміз. 101 жұмбақта сіздерге жұмбақ жасырылады. Тұрақты сөз тіркестерінде де нақты бір тіркестің мән мағынасын ашасыздар. Көне сөздер көмбесінде енді архаизм, күнделікті өмірде айтыла бермейтін сөздің мағынасын айтуларыңыз керек. Табасыздар. Ғылым айдыны, кино және әуен, тәуелсіздік тұғырында сіздерге жауап нұсқаулары беріледі. Ат айтып тұрғандай, ғылым саласында кез келген химия, физика, медицина, кез келген салада сұрақ келуі мүмкін. Кино және әуенде ол отандық және шетелдік фильмдерден сұрақ келуі мүмкін. Ал тәуелсіздік тұғырым, биыл білесіздер, тәуелсіздіктің 30 жылдығы, 30 жылдықта жеткен жетістігіміз, заңдар, бағдарламаларға қатысты сұрақтар келеді. Сонымен бізде яшықты бірінші таңдайтын Гүлшара ханым, сіз? Кино және әуен. Кино және әуен. Көрейік. Асылдың құрастырған сұрағы мынадай. Бүгін өзі бар ғой, бағдарлама басталмай жатып, 80-ші жылдар болды міне. Кәдімгідей 80-ші жылдарға саяхаттадық, биледік. Сіз 80-ші жылдарды еске түсірдіңіз ғой, Гүлшара ханым. Енді міне сұрақ та солай. 1988 жылы түсірілген «Балкон» фильмі кімнің шығармасына негізделген? Олжас Сүлейменов, Марфуға Айтқожина, Сәкен Сейфуллин, Дулат Исабеков. «Балкон» фильмі. Гүлшара ханым, көп бала жүгіріп кеп, соңында бір семіз бала бар, неде қалатын. Осы фильмнің сценарийін Шахимардан Құсайын деген кісі жазған. Ол өзі менің жетекшім кинотеледраматургияда. Қазірде Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясында қызмет етеді ол кісі. Вариантын алып көрсек қалай болады? Дулат Исабековті? Дулат Исабеков дейсіз, ал Қайрат Мырза, Аңсаған ханым, сіздер қай нұсқасын таңдайсыздар? Олжас Сүлейменов. Сіз Олжас Сүлейменов таңдайсыз, Аңсаған ханым? Мен де ойланып тұрым, әмі вима деп. Әмі вима. Иә. Енді Дулат Исабеков болғанын өзіне допай бәрбір сізге берілмейді, соны ескерткім келеді, Гүлшара ханым, бүйткені бірінші таңдауын жасады. Ә болса, онда сіз Марфуға Айтқожинаны таңдап көрерсіз, иә? Көрейік. Асыл дұрыс жауапты экранға шығара ғой. Олжас Сүлейменов, міне Қайрат Мырза, сізге бір ұпайымызды береміз. Және де Асылдың да айтары бар екен. «Балкон» фильмі 1950 жылдардағы Алматының өмірін суреттейді. Фильм сюжеті Сталин саясатының қаһарлы жылдарымен аудан-ауданға бөлінген қала жастарының басынан кешкендерін баяндаса, ақ-қара кадрлар бүгінде адам танымастай жаңарған, уақытпен бірге келмеске кеткен Алматы көшелерін көрсетеді. Яшықты бізде Қайрат Мырза, сіз таңдайсыз. Тұрақты сөз тіркестері. Тұрақты сөз тіркестері. Көрейік. Қандай тіркес дайындап қойды екен Асыл? Ағама жеңгем сай, апама жездем сай. Бұл тіркесті қай кезде айтамыз? Мағынасы қандай? Ерлі-зайыптылар мына отбасылық неге арналған ғой, тұрмыстық. Бір мінез құлықтары сәйкескен, мысалы, ағамыз қожа насырлау кісі болса, жеңгемізде соған сай келе қалатын, немесе ағамыз сараңдау сөзге аз болса, бір-біріне ұқсап жатса, иә, мінез құлықтары жақын келетін сондай. Бірақ қандай мағынада қолданады? Жақсы жағына ма, әлде теріс жағына ма? Сәл не жағынан, теріс жағынан, кішкене жағымсыздау жағынан. Басқа ойыншылар мазақ сияқты ғой енді. Иә, әзіл қалжың сондай. Иә, қалжың сияқты. Дұрыс, Қайраттың жауабын қабылдаймыз. Қабылдайсыз, иә? Енді Асылдың да алып қосары бар. Көрейік, экранға шығарсын. Мен оқып берейін.
мінез қылығы үйлес адамдарды айтамыз, е? Ғай мен сығай деп жатамыз. Бір пай сізде. Рахмет. Аңсаған ханым, енді біреудің жауабын бірден алып кету жоқ, өзіңіз қазір таңдайсыз да. Қайсысын болсаңыз да, кезек сізде. Тұрақты сөз тіркестер. Тұрақты сөз тіркестер, көрейік. Иненің жасуындай. Кішкентай ғана деген сөз қолмандай, кішкентай ғана. Кішкентай деген сөз, иә? Жасуы деген не болды сонда? Жасуы деген көзі ғой иненің. Бәрекелді. Енді осы тұрақты сөз тіркестері туралы айта кетейін. Мынау тура дәл мағынасын жаңағы мінезі сай деген сөздерді экранда қысқаша ғана жазылып жатыр. Оның үстіне біз оны қосымша сарапшы қосымша айтып отырғаннан кейін оның барлық мағынасын толтырып жазу міндетті емес деп санаған болу керек. Енді жауабын көрейік. Иә, бұл жерде де жауап қысқадан нұсқа. Азғантай дегенді білдіреді. Бір ұпай сізде. Бәрекелді. Гүлшара ханым. Жеңілейін деп тұрған сияқтысыз ғой. Мақалым бар еді, тәуекелден сайтанда қорқады деп. Сондықтан енді тәуекел етейік. Не де болса енді 30 жылдыққа байланысты тәуелсіздік тұғырымды алып көрейік. Тәуелсіздік тұғырым. Көрейік. Сұрақ мынандай. Мемлекеттік рәміздер күні 2005 жыл 5 наурыздан бері атап келеміз. Немесе 2007 4 маусым. Болмаса 1997 жылдың 20 шілдесінен бері мемлекеттік рәміздер күнін тойлаймыз. Немесе 1995 жыл 15 желтоқсаннан бастап. Сонымен мемлекеттік рәміздер күні. 95-те енді ол только. Уақыт. Гүлшара ханым, қазір мен қарсыластары деп жіберемін. Б деп көрейік енді. Б 1997 жыл 20 шілде дейді қарсыластар. Аңсаған ханым. 4 маусым ғой. 4 маусым 2007 жыл. Қайрат мырза. Тұрақты жауап жоқ, бірақ мен бұмен келісемін. Бұл нұсқасы 97 жылдан бері мемлекеттік рәміздерді атап келеміз деп ойлайсыз, иә? Алдағы 31-ші. Қатемен келістіңіз бе, дұрыспен келістіңіз бе, өз алдыңызға неге талдамадыңыз, көресіз қазір енді. Көрейік. Асыл дұрыс жауапты экранға көрсете ғой. 2007 жыл 4 маусымнан бері тойлап келеміз. Yes деп атыр әне Аңсаған ханым. Бір ұпай сізде. Жиыны 5 ұпай міне. 4, 5, 6. Уф дейді. Гүлшара ханым, біле жүріңіз, иә? Сонымен бізде кезек Қайрат мырза сізде. Мен де бір жасап көрейін, мынау кино және әуенге. Кино және әуен. Көрейік. Кино ме екен, әуен бе екен? Дулат Исабековтың әңгімесінің желісімен жазылған Гауһар тас фильмінің режиссері кім дейді? Шәріп Бейсенбаев, Досхан Жолжақсынов, Қалыбек Салықов, Сұлтанахмет Қожықов. Гауһар тас фильмін көрдік пе? Рөлде, бас рөлде болды. Досхан Жолжақсынов. Сұлтанахмет Қожықов болу керек. Сұлтанахмет Қожықов деп ойлайсыз, е? Қарсыластар не ойлайды екен? Сіздер де өз нұсқаларыңызды айтып көріңіздер. Жолжақсын. Жауап жоқ енді. Досхан Жолжақсын. Өзгердіңіз ба? Иә. Досхан Жолжақсын. Өйткені ол соңғы кезде өзінің көп несінде сол режиссер ретінде көрініп жүр. Сонымен Сұлтан Ахмет Қожықовтан Досхан Жолжақсыновқа өтеміз. Қабылдайын, иә? Жақсы. Гүлшара ханым. Б вариантын. Қалыбек Салықов деп ойлайсыз. Аңсаған ханым? Ә деп ойлаймын. Ә, Досхан Жолжақсынов. Көрейік. Шәріп Бейсенбаев болған. Режиссерлер жақсы білмейміз де. Аңсаған ханым. Киноны ғана білеміз. Тағы да тұрақты сөз тіркестері ме? Тұрақты сөз тіркестерін тұрақты таңдайтын Аңсаған ханым. Осы бола берсе. Көрейік. Құрғақ уәде мен қуырдақ қуыру. Құрғақ қасық ауыз жыртар деген сияқты ғой енді. Нақтырақ. Енді сіз қайтадан маған бір тұрақты сөз тіркесін айтып кеттіңіз ғой. Мен сізге тұрақты тіркесін. Екеуінің мағынасы бір деп ойлаймын. Сол мағынасы не? Бос. Бос сөз. Бос сөз. Жаңағыдай. Осы бос сөз деген сөз ғой енді. Аңсаған ханым мақалға мақалмен ғана жауап беретін деген секілді. Тұрақты тіркеске тұрақты тіркес айтып жүреді үстінен. Иә. Осылай деп ойлаймын де. Сонымен жауапты көрейік. Қабылдаймыз. Ұларбек мырза да дұрыс деп қалды. Алдау, яғни
бос сөз айтып, өтірік айтып жіберетіндер жетерлік. Бір ұпай сізде. Ура. Сіз Қайрат Мырзамен теңесіп алдыңыз. Гүлшара ханым. Менде тұрақты сөз тіркестерін көрейш. Тұрақты сөз тіркестері көрейік. Ой, рахмет. Қабырғамен кеңесті дейді. Қабырғамен кеңесті деген, мысалға, әйел қабырғадан жаратылған дейді ғой. Мысалға, ер азаматты айтады, мысалға, осылай десе айтады, мен қабырғамен кеңесіп көрейін дейді. Өзің жақын жолдасымен кеңесу. Қабылдаймыз, және де бұл дұрыс жауап, асылдында дайындаған жауабын оқу өтейін. Жақын кісілермен келісті, өзімен ойласты. Бір ұпай сізде. Қайрат Мырза, кезек сізде. 101 жұмақ. 101 жұмбақ. Жұмбағымыз мынадай. Жұмбақ екен ғой. Кәдімгі жұмбақ. Сіз не ойлаңыз 101 жұмбақ деп? Мен мақал деп тұрмын. Болғанда беті гүлді, асты сырлы, жинаған арасына жүн жүбірді, төрт бұрыш 90 жолды торққа сымақ, халінше адамзатқа пайда қылды дейді. Төрт бұрыш 90 жолды торқасымен халінше адамзатқа пайда қылды. Сырмақ деп ойлайсыз. Білем. Асты сырлы дей ма? Қызық екен, жаңа мақал ғой деймін. Беті гүлді. Заманауи мақал ғой. Беті гүлді. Жұмбақ, қайта-қайта мақал миымда тұрып қалды. Жаңа жұмбақ. Болғанда беті гүлді, асты сырлы. Жүн жүбір деген енді жылы болу үшін қолданылған шығар. Қайрат Мырза, сонымен жауап. Сіз халінше адамзатқа пайда қылды. Не дейсіз? Төрт бұрыш. 90. Машина шығар. Мәссаған сырмақтан машинаға келдік пе? Автокөлік. Автокөлік деп ойлайсыз. Жақсы, қабылдайын. Қарсыластар не дейді екен? Айта берейін бе? Қарсыластар айта берейін бе дегенде басып үлгеру керек қой. Аңсаған. Сандық деп ойлаймын. Сандық деп ойлайсыз. Гүлшара ханым. Жаңа айтып кетті ғой, маған кілемнен басқа ештеңе керек. Кілем деп ойлайсыз, иә? Жауабын көрейік. Көрпе. Сіздегі автокөлікке кетіп қалдыңыз. Енді кішкене басқа жаққа қарай да көру керек қой. Жарайды. Осы айналымның енді соңғы сұрағы. Көне сөздерді көрейік. Көне сөздер көмбесін таңдады. Көне сөздер көмбесі. Үлде білде деген не дейді? Күшті ғой. Үлде білде деген үлде мен білдеге оралған деген керемет күшті кейінген. Бұл жерде енді қымбат мата, аңдың бағалы терлері шығар енді, сөйде көлем, әйтпесе арзан нәрсе болса оған айтпайды ғой үлде мен білде деп. Қабылдауға болатын сияқты ма? Сонымен үлде бүлденің жауабы сіз нақты? Қымбат бағалы киім. Киім. Кейсіз. Қандай киім екен білмейді. Көрегент, бұл енді жалпы үлде бүлде дегеніміз қымбат жұқа мата, бүлдеміз сапалы қымбат мата енді. Бәрі айналып кегінде сол матадан арғарай кейім түгіледі. Міне, сыр ақтарсам қазақтай іргелі елден қойныңа үлде мен бүлде көмген. Жақсысы көп марқайтын жан сүйсінер, жаманы да алайда бірге келген. Бұрында қазірде үлде мен бүлде бақ дәулеттің байлықтың барлықтың нышаны. Алайда бұрынғылар үлде мен бүлдеге оранудың мәнін біліп, айтқан болса қазіргілер ескі инерциямен қолданып жүр. Сондықтан да міне көрермендерімізге де бұл жақсы бір тың ақпарат болды. Үлде мен бүлде қымбат мата екен. Қымбат мата. Киімдеріңіз көп болсын үлде мен бүлдеге оранған, иә? Сонымен бізде жаңа айтқанымдай сұрақ екінші айналымда аяқталды. Гүлшара ханым, өкінішке қарай ұпай соңғы сұраққа жинақтай алмадыңыз. Сол себептен ойынды осы жерден тоқтатамыз. Сіз үшін есте қалған ерекше сұрақ қайсы болды? Бәрін білу керек, жаңағы тәуелсіздігімізге байланысты. Кішкене бір өкініш болып тұр ғой, иә, мынау мемлекеттік рәміздерді күнін білмей қалғанға. Иә, сол үшін енді жас кезімізде 80-ші жылдар деп қойсаңызшы қайтадан. 86-шы жылдары бір қанымызды тамызғанбыз бұл үшінде, содан кейін білмей тұрған өкінішті. Сіз тәуелсіздік алар тұста, яғни желтоқсан оқиғасында болдыңыз ғой. Желтоқсанға мен қатысқанмын сол жерде, иә, қатысқанмын. Міне, бүгінгі тәуелсіздігіміздің де сол
ата-бабаларымыздың да қосқан үлесі зор, тәуелсіздік бізге оңай келмеді. Бұрынғы заманмен айтсақ, енді білектің күшімен, найзаның ұшымен келсе, ал сол 86 жылдары қазақ жастары алаңға шығып, өзіміздің басшымыз қазақ болу керек деген, міне сол алаңда болған Гүлшара ханымға да рахмет. Ларбек мырза, сіз үшін қалай өтті айналым? Суретшілердің бір тұтпаған аралы болды десек те болатын шығар, ғылым айдынын ашпады. Қорқты қанды. Тұрақты сөз тіркестер кішкене енді жеңілдеу соқты ма, әсіресе аңсаған қаным соны аңсап тұрда шейін, тек қана тұрақты сөздер болса деп. Жақсы мағынасын аша білді. Ойыншылар бір соңында бір шаң көтеріп қалып қалған ешкім жоқ. Бұлайша қатар келді деп айтуға болады. Үшеуі қатар келсе жолға сыймаймыз ба деп, бірінен соң бірі, бірінен соң ғана бір ұпай ғана қалдырып келді. Алдағы кезеңдерге сәттілік тілейміз. Гүлшара ханым енді әсіресе логикаға көбірек сүйеніп, сөздердің мағынасын табуда өзінің бір тапқырлықтарын жасады, бірақ енді тек ұпай санына байланысты. Сізбенен осы кезеңде қоштасады екеміз. Қатысқаныңызға рахмет. Ал бізде үшінші кезеңге өтетін аңсаған және де Қайрат мырза. Ойынымызды жалғастырамыз. Екінші кезең аяқталды. Үшінші кезең кім жүйрік? Бір қызығы, бұғанға дейін жинаған ұпайларыңыз толығымен жойылады. Яғни екеулеріңізде де тең мүмкіндік. Мен сіздерге қазір әріптесім екеміз мақал мәтел, немесе тұрақты сөз тіркесін жасыруымыз мүмкін. Ол тіркестер немесе мақал мәтелдерін тек қана 1-3-4 әріптері ғана көмек ретінде беріледі. Кім дұрыс тауып батырманы бірінші басады, сол бір ұпаймен бағаланады. Яғни жиыны 3 сұрақ, 3 мақал мәтел тіркес жасыратын болам. Соны сіздер табуларыңыз керек. Ал енді ұпайы аз ойыншы осы жерден кейін ойынды тоқтатады. Төртінші айналым, асыл қазынаға тек бір ғана ойыншы шығады. Оны кім екенін үшінші айналым көрсетеді. Сонымен кім жүйрік айналымының алғашқы мақал мәтелі мынадай. Асыл, ал табыңыздар десем, әріптерін көрсетейік. Ал, бұл тіркес десек те болады, е? Мәтел десек те болады. Иә, енді тұрақты сөз тіркестеріне жаңа қатты үйір болдыңыздар ғой. Жақын. Бұны енді қарсыластардан бірінші болған аңсаған ханым. Көппен көрген ұлы той. Көппен көрген ұлы той міне. Дәл қазір көппен көрген ұлы той болып жатыр десек те болады. Дұрыс, бір ұпай сізде. Рахмет. Екінші сауал. Асыл сөздерді шығара ғой. Ох. Не болды сонымен? Бұл бар ғой. Біздің бір елімізбен де байланысты десек болады. Бағанадан бері тәуелсіздік деп жатырмыз. Соған сәйкес біздің елде түрлі стратегия қабылданған елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың арқасында. Толықтай жаңаруға уақытта жетпей жатқан шығар. Алғашқы стратегия 1997 жылы қабылданған. 50 жылда ел жаңа. Басамыз. Иә. Сонымен? 50 жылда ел жаңа, 100 жылда. Ей жоқ. 100 жылда қазан жаңа. Көрейік. 50 жылда ел жаңа, 100 жылда қазан жаңа. Ай, молодец. Ай, молодец. Бір де бір есеп. Ал, сонымен кім ұшады екен? Аңсаған ханым ба, әлде Қайрат мырза ма? Көрейік. Ұшады деген осы әзіл болып кетті біздің арамызда. Үшінші сауал. Асылдың жұмбағы мынадай. Бір палуан өзі күшті, қайраты мол, өзінен үлкен затты көтерер мол. Мейлі қыр, мейлі жоқта, мейлі төбе, қайқаңдап аса берер бәрінен дол. Қайрат мырза? Құмырсқа. Құмырсқа деп ойлайсыз. Ой, молодец.
Ой, молодец, дегенге қарағанда сізде басқа жауап нұсқасы жоқ қой, Аңсаған хан. Сонымен көрейік. Бұл құмырсқа, Қайрат мырза, сіз төртінші кезең асыл қазынаға өтесіз. Сал, Аңсаған ханым. Ойын қалай өтті? Жақсы, тамаша. Өте халыққа берер мол, ұмытылған нәрселерді еске түсіретін күшті сондай бағдарлама екен. Болашағы жарқын болсын, көрермені көп болсын. Көп рахмет. Аңсаған ханымның біздің бағдарламаға алып келген кәдесі де бар екен. Өзіңіздің туындыңыз сонда көрермендерге көрсетіп өтсек. Аңсаған ханым, міне қазақ деген жазу бар бүркіт көріп тұрмын. Бұның идеологиясы, мағынасы неде? Бұл енді біздің еліміздің жаңағы символы, бүркіт, біздің жалауымызда да, туымызда да бар. Қазақтың сүйікті жеті қазынаның бірі, және де бұл бүркіт күннің көзіне тіке қарай алады деген мағынада салынған осындай сурет. Қазақ деген жазуы бар. Осы мына 5 жыл болды ұлттық нақыштағы футболка жасап жүрмін. Бәрекелді. Осындай ұлттық нақыштағы киімдерді киетін көрермендеріміз, халқымыз көп болсын деп айтқым келеді. Ұларбек мырза, енді өте керемет кәдесіңізден бастайын. Ол бүркіт шынымен туымызда да тұрған, біздің жаңағы қанатың талмасын деп бата береді ғой ұл қыздарға. Біздің тұғыр деген сөзіміздің өзі бүркітке байланысты шыққан. Көп сөздер осы бүркітке байланысты. Ал енді ойынға, жарысқа келетін болсақ, екеуі қатар кәдімгідей бір-біріне тізгін бермей өте тіпті қосымша сұрақтар шығаруға дейін келді. Енді әрине соңында мына бір жұмбақтың шешімімен Қайрат алдыға шығып тұр. Екі ойыншыны әлі де тең деп айтуға болады. Сондықтан алдағы күндеріңізге сәттілік. Рахмет. Әдімгіндей тартысты ойын өтті. Енді және де ойын басталардан бері әзіл деп айтып жатырмыз. Аңсаған ханым, өз ұшам-ұшам деп кәдімгі бүркіт сияқты ұша беріңіз енді биікте қалықтап. Ойынға келгеніңізге рахмет. Ал бізде төртінші кезең ол Қайрат мырзамен болады. Төртінші кезең асыл қазына. Төртінші кезең асыл қазына. Бұл кезеңнің негізгі шарты, Қайрат мырза, мына сандықта жасырылған затты табуыңыз керек. Егер де сұрақтың шешімін дұрыс тапқан болсаңыз, сіз бағдарламамыздың толық жеңімпазы боласыз, және де асыл қазына естелік сыйлығымен марапатталасыз. Ал егер де шешімін таппай қалсаңыз, естелік сыйлық бізде қалады. Келістік пе? Келістік. Енді бүгінгі ойында сұрақты мен емес, асыл қойғысы келіп тұр сізге. Асыл, сонымен сандықтың ішінде не жатуы мүмкін? Заттың тарихы қола дәуірінен басталады. Кейін бидаймен әрленіп, тұтас бір өнертабысқа айналды. Әйгілі Құнанбай қажының анасының есімі де осы бұйымға байланысты зере атанып кеткендеге мәлімет кездесет. Қазақ бейнелі өнерінің негізін қалаған Әбілхан Қастеев бұл дүниені ағаштан жасаған екен. Әбілхан атамыз бұл дүниені ағаштан жасаған. Әйелдерге көп қолданылатын бір зергерлік дүние болды ғой онда, Соған жақын болып тұр, Қола дәуірі. Ағаштан дегенде тікелей ағаштан ол жасалмайды, тек Әбілхан Қастеев арнайы айтып тұрған ағаштан да жасаған екен деп айтуға болады. Қосымша ретінде. Ал енді қола дәуірі деп қалдық. Біздің заманымызға дейінгі 3-ші мыңжылдықта да осы Қазақстан жерінде қола дәуірінің адамдары осыны бастаған. Ат айтып тұрғандай, бастапқыда сол қоладан құйылған, кейіннен түр түрі өзгерді. Сырға әлде жүзік, әлде білезік болуы мүмкін. Сырға, білезік, жүзік деп ойлайсыз, Біреуіне егер тоқталсаңыз, өйткені ол зергерлік бұйым енді шыныменен әйелдерге байланысты зергерлік бұйым екенін тура келіп тұрсыз сол жағалауға. Бірақ енді үш түрлі нәрсе ғой. Қайсысында қаласыз? Мүмкін әсіресе бұны қыздарға байланысты өте көп айтады. Кейде сылдыр-сылдыр қамысқа түсіп. Сырға. Сырға деп ойлайсыз, Соңғы әрі нақты жауабыңыз ғой. Сырға.
сырға деп ойлайсыз. Аша берейін бе сырғымды? Бұл бізде жатқан қорап емес. Әрине бұл сырға, міне қола дәуірінен бері келе жатқан. Бұл міне сырға болды. Сырғаға қатысты асылында айтар ақпараты бар екен. Қазақ қыз-келіншектері мұрындарына да сырға таққан. Ол зере сырға деп аталады. Зере әжеміздің көз тимесін деп мұрнына зере тағып қойған. Сондықтан зере атанған. Ол кісінің шын есімі Тоқбала екен. Міне, осындай тың ақпараттармен менің әріптесім асыл үнемі бөлісіп отырады. Қайрат мырза, сіз енді ойынымыздың толық жеңімпазы сіз болдыңыз. Асыл қазына естелік сыйлығымен де марапатталасыз. Бүгінгі ойын сіз үшін қалай өтті? Және де біздің бағдарламаға сіз өзіңіздің туындыңызды да ала келіпсіз. Соны да көрсек, иә? Мына бағдарлама өте қатты ұнады маған. Бұған дейін бұл бағдарламаны білмеппін. Келгеннен соң не болатынын да ойлағам жоқ, бірақ мынандай миға шабуыл дейді ғой. Тосыннан келген шабуыл. Сол кезде абдырап қалады екенсің. Сонысымен қызық болды. Жаңағы жөпелімде жол тауып деген сияқты сондай бір кезең, сондай бір сәттер орын алды. Мүмкін менің тәлейім шығар. Қайрат мырзаны сырғаны қалай қиюластырып ойладыңыз? Бұл енді қола дәуірінен дегеннен кейін ойладым. Бұл қола дәуірінде де біз енді суретші болғаннан кейін тарихқа да кішкене көбірек үңілеміз. Себебі біздің арғы ата-бабаларымыздың қалай өткен өмірін, жаңағы тұрмысын, ортасын білу бізге өте маңызды. Себебі біз шығарма жазғанда соларды біз өзіміз шығармамызға арқау етуге тырысамыз. Олай болса, Қайрат мырзаның да туындысын көрейік. Сонымен Қайрат мырза, мына жерде не бейнеленген? Қола дәуір емес пе? Жоқ, бұл біздің айбынды түркі ата-бабаларымыз, солардың мынау балбалтас дейді ғой. Балбалтас. Солардан қалған мәңгілік бір ескерткіш сияқты. Осы балбалтас маған сол біздің ата-бабаларымыздың жаңағы өр рухының символ сияқты елестейді. Сондықтан мен өзімнің шығармамда осылай балбалтасты арқау ете отырып, біздің арғы бабаларымыздың батырлық ерлігін ат жалында жаңағы аттың тұяғыменен ұланғайыр даланы өзінің атам екені қылып, соны көзінің қарашығындай қорғаған бабаларымыздың рухын көрсеткім келді. Атаның қолынан күй төгілу арқылы мынау ұрпаққа біздің аманат біліп жүрсін деген мағынада осындай бір композиция жасаған. Бұл релеп бедерлі мүсін деуге де болады. Ұларбек мырза, бүгінгі ойын жайлы қысқа да нұсқа қорытынды пікіріңізді айтып өтсеңіз, және де Қайрат мырзаға қатысты тілегіңіз болса, лебізіңіз болса, мархабат. Өте тамаша. Негізі ойынға мына суретші шеберлерді шақырсаңыз, осындай кәдесімен келеді екен. Шебердің қол ортақ деген енді осы шығар. Жалпы ойын барысына келетін болсақ, негізі ойында қорқақтамау керек екен. Бағана Гүлшара ханым басында ойынның ортасына келгенде осы қатысқанымның өзі жеңіс деп айтып қалып еді, ақыры ұшып кетті. Одан кейін аңсаған, ай ұшып кетер ме екен деп тұрады, ұшып кетті. Ұшып кетер ме екен деп еді, оның да өз айтқаны болып ұшып кетті. Енді Қайрекең сыр білдірген жоқ, бәрін жаңағы іштей шығармады көреміз, бірақ тіс жармайын деді ғой. Соңына дейін өте тартысты, қызықты ойын болды. Осы қылғалам шеберлерінің қалам сөздің өрнегін салып, осындай бір тамаша ойын өрнегін көрсеткеніне бек ризамыз. Ай бәрекелді, қайраттылық танытқан Қайрат мырза, келіңіз сізді марапаттайын. Асыл қазына телевизиялық интеллектуалды жобаға белсене қатысып, мемлекеттік тіл мен мәдениетті дамытуға қосқан үлес үшін табыс етіледі бұл диплом. Және де асыл қазына сыйлығы, асыл қазынаны тапқаныңыз үшін. Сонымен қатар жастар театрына сізге екі адамға билет, кез келген репертуарына қатыса аласыз. Құдай бақты барлық адамға бірдей береді. Оны ұстай алу өзінің құзырындағы іс. Ұшырып алсаң, өзіңнен басқа ешкім кінәлі емес дейді. Қастеевті қастеев еткенде дәл осы ұстаным, дәл осы әфсана екен. Олай болса, таудай талаппен бірге бар бақты бағалай білейік деген тұжырыммен телевикторина сайысымызды аяқтаймыз. Келесі ойында жүздескенше күн жақсы. Ой, рахмет асыл. Асыл қазынаның қадырын білетін ардақты ағайын. Хабар арнасы қосулы болсын.